Бүгін Түркістанда адвокаттар алқасының ғимараты мен нотариаттық палатасы ашылды. Салтанатты рәсімге еліміздің әділет министрі Азамат Несіпбайұлы қатысты. Мұнда халыққа заңды қызметпен мүлік, мамандыққа қызығушыларға арналған оқу орталығы жұмыс істейді. Жалпы облыс аумағында 179 адвокат қызмет етеді. Оның 92-сі мемлекет кепілдік берген заң көмегін көрсетеді. Сондай-ақ нотариат саласы бойынша өңірде 196 мекеме халыққа қызмет етуде. Мамандар облыс халқы түгелдей заң мен құқық қызметін сапалы алуға жағдай жасалған дейді. Азаматтардың құқы бұзылып жатқан жоқ. Барлық азаматтарға уақытылы құқық көрсетіліп жатыр, тегін көмекті көрсетіліп жатыр, және жаңағы келісім шартпен де көрсетіліп жатыр. Мына бүгін біздің ғимаратымызға мына оқу орталығын ашқан болатынбыз. Мынау адвокат қызмет және заң көмегі туралы бізде жаңа нені өткіземіз. Жаңағы 20 сағат өту керек мынау біліктілікті арттыруға.